Шымкенттіктер Астана күнін тойлады. Арбат алаңына жиналған қала тұрғындары мен қонақтары Астана Ұлы Дала Елордасы концерттік бағдарламасын тамашалап, керемет көңіл күймен бір-біріне құттықтауларын жеткізді. Сарыарқаның жері өткендерден дара, әсем ару қала. 1994 жылдың 6 шілдесінде Қазақстан Республикасы Жоғары Кеңесінің Астананы Алматыдан Ақмолаға ауыстыру туралы шешім қаулысы қабылданды. Ал 1997 жылы Елорданы Алматыдан Ақмолаға көшіру туралы президенттің шешімі шықты. Ресми көштің басы сол жылдың күзінде басталды. 1997 жылы 8 қарашада Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері мен президент байрағы Ақмола қаласына жеткізілді. 10 желтоқсаннан бастап Ақмола Қазақстанның астанасы болып ресми түрде жарияланды. Міне арада ширек ғасырға жуық уақыт өтті. Құрметті Шымкент тұрғындары және Астана халық тұрғындары, барлықтарыңызды бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Астана күні мерекесі құтты болсын. Өркендей берсін, өсе берсін. Оның артынан біздің Шымкент те өркендей берсін. Барлықтарыңыз бақытты болыңыздар. Жақында Астана қаласына барып келдім. 2-3 күн болып келдім. Ояқта жағы Байтерекке бардым. Жан-жақ аралап қыстап келдік Астананы. Астана жүрейіп атыр, көркейіп атыр. Көркейе берсін. Жандана берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тарихшына сақысқа мерзім ішінде Елорда заманауи мегаполиске мемлекетпен қоғамның қарқынды дамып келе жатқан барлық саласына оң әсер етуші қоғамдық саяси, экономикалық, ғылыми әрі әлеуметтік мәдени танымал орталыққа айналғанына куә болдық. Жас қалаға арман қуып, бас қаламен болашағын байланыстырған жастарымыз Астанамен бірге өсіп, өркендеп келеді. Баршаңызды Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Астана бас қала дегенде, мен қазір бірінші курс студентімін, болашақта жұмысында Астанада жалғастырым келеді. Астана арман қала, Астана жасай берсін. Астана мен аттас елімізде 18 азамат бар екен. Соның бірі біздің шырайлы Шым қаламыздың тұрғыны. Мерекеде өзінің өнерін дүйімелге паш еткен Астана Қарғабай есімін мақтанышпен айтып жүретінін айтады. Сәлем қала тұрғындары, барлықтарыңызды Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Арнайы сіздерге осындай кереметтей кеш ұйымдастырылған болатын және де менің де есімім Астана. Астана қаласы мен аттаспын. Және де тарихтан кішігірім айтып өтетін болсам, Астана 97-де құрылған болса, мен 93 жылғымын. Яғни менің есімім қойылу себебі менің атамның екі ағасы болған. Сол екі ағасының үлкенінің аты Астана болған. Сол ағамның аты өшпесін деп, әкем ұрымдап қойған болатын Астана деп. Сол себепті қазіргі сәтте Астана қаласы мен аттас болғаныма өте қатты қуаныштымын. Барлықтарыңызды мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Бас қаламыздың бүгінгі көркі сұлулықтың жылы лебімен тербейді. Бүгінгі өмірдің талабына үндесе бой көтерген ғимараттар көрген жанды баурап алатыны сөзсіз. Жаңа заманда жасампаздықпен қалыптасып жатқан Астанамыздың 25 жылдық мерейтойын шымкенттіктер осылайша атап өтті. Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Жалбиев, Ербол Махашев, жаңалықтар.